12 жасқа толған балаларға арналған. Армыз қымбатты көрермен, берекелі бейсенбінің кешінде, бестің шайында өздеріңізбен қайта қауышқанызға қуаныштымыз. Студияда әдеттегідей мен Мирай Сатай, сонымен қатар шығармашылық және техникалық топ ұжымы. Бүгінгі біздің студияның қонақтарын бірден өздеріңізбен таныстыра өтейін. Ғайза Жұбанов атындағы Ақтөбе облыстық филармониясының қазақ камералық хор ұжымының әртістері Серік Жұбатқан, Гүлжан Жұбанышева және Ермек Теңелбаев. Қош келдіңіздер, келе қойыңыздар студиямызға. Көп-көп рахмет, сағынсаңыздар қазір отырып, әдемі тәтті шаймен, әдемі сұхбат жүргіземіз. Қош келдіңіздер, көңілгейлеріміз қалай? Көңілдеріміз өте керемет, жақсы. Жазғы демалыс, еңбек демалысы бітті ғой сіздерді, иә? Жұмысқа қосылдыңыздар. Қосылдық. Қалай басталды алғашқы жұмыс күндеріңіз? Әнмен басталды ғой бізде. Концертпен деген. Бір жұмысқа барғыларыңыз келмей басталмайды ма жазғы? Жоқ, сағынып келді. Жұмысқа, әрқашан жұмысқа барғымыз келіп тұрады деп. Мәссаған. Онда сіздердің жұмыстарыңыз ерекше болған болып тұр ғой. Әдетте еңбек демалысынан кейін көп адам асықпайды. Бізде несімен ерекше? Біз еңбек демалысына кеткіміз келмейді. Енді қызық сәттер көп қой бізде жұмыста. Қазір оны сұхбат барысында айтамыз ба? Тамаша. Олай болса, орнымызға жайғасайық. Келе қойыңыздар. Маған да қызық болып тұр, біздің көрермендерімізге де қызық деп ойлаймын. Сіздердің жұмыстарыңыздағы енді қызықты сәттер, қызықты жағдайлар болары сөзсіз. Алдымен өздеріңізбен бір жақсылап, жақынырақ танысып алайық, ә? Біздің студияда алғаш рет сіздер енді, бәлкім біздің арнадағы басқа бағдарламаларға келген боларсыздар дегенмен, бестің жайында алғаш рет болғаннан кейін сіздерге тағы да қош келдіңіздер дейміз. Әдетте бізде енді көрермендерді үйренген, біз бестің шайы болғаннан кейін бастапқы тақырымыз шайға қатысты болады. Бестің шайын ішесіздер ме деген дәстүрлі сұрақ. Бестің шайын? Қарындасымыздан сұрайық. Ауылымыздан сұрайық, атамызда. Бестің шайын осы кісілер шетін сияқты. Бұл кісілер дайындайтын шығар бестің шайын. Қазір уақытта енді шамалы кішкене ондайға көңіл бөлмейтін болдық бестің шайы дегенге. Қазір енді диета дейді ғой көбіне. Иә, сол себептен бестің шайын қазір уже қойдық. Бұрын енді жақсы ішетін едік бестің шайы. Енді ата енемен болғасын, ата-анаң да сол жаңағыдай өзі ішіп отырады бестің шайы деп, қашан ішеміз деп жаңа папам да мамам да сөйтіп отыратын еді. Қазір енді өзімізден бөлек тұрғаннан кейін ондай бестің шайы дегенде уже біздер ұмыттық деуге болады. Дегенмен бестің шайы сіз үшін таңсық емес. Иә. Сіздерде біз бестің шайы вообще ішпейміз. Бұрын ішпедіңіздер ма бала күнде? Жоқ, ауыл кезде бала кезімізде іштік қой. Қазір қалаға келіп жұмысқа істегеннен кейін әбден бейімделгеннен кейін қаланың тіршілігін үйреніп алмай бестің шайы ұмытып кеттім. Бестің шайы негізі ауылда ғой. Иә, ауылда. Ауылда деген мысалға енді көбінесе мал шаруашылығы ғой барлығында. Қойды бір қайта келесің де келіп бестің шайын ішіп аласың. Сосын дальше қайтадан кетесің ғой. Мал жайлау бар. Бесінші шай сіздерде дәл осы сәттермен ассоциацияланады, иә? Ал қай өңірдің тумасы болдыңыздар? Тағы да ауруымыздан бастап. Гүлжан ханым бүгін бір сондай бақытқа ие болып отыр, иә? Күнде сөйтіп жол бересіздер ме жұмыста әлде қалай? Жол бермесек болмайды бұл кісілерге. Бізде жұмыста бір жақсы жері үлкенге құрмет, кішіге ізет деген өте жақсы пайдаланатын дүние. Сондықтан да кімнің жолы үлкен сол кісі бірінші сегізде сөйлейді, бірінші сәлем беретін сол кісілер, бірінші істейтін сол кісілер сөйлейді. Үлкеннен бастағыңыз болды өзіңіз. Мен өзім Шалқар ауданында туып өстім. Сол жақтың тумасымын. Сол жақты 11 жылдық мектебімді аяқтағаннан кейін
музыка колледжінде вокал классына түстім. Марат ағайға, білесіздер өздеріңіз, Айтимов Марат. Сол ағайыма 4 жылдық класс вокалын бітіріп, содан кейін 2003 жылдары мен филармонияға 23 жасында жұмысқа келіп орналастым. Қазірге енді общий стажымды айтсам, енді 21 жылдай болып қалды. Мәссаған. Филармонияда жұмыс жасап жатқаныма. Одан кейін, мына енді қазірге енді ол кезде жүріп қалдық енді біздер жаңағыдай дипломға мән бермедік пе, артынан келе айтып, біздерге диплом керек болғасын, сосын жаңағыдай неге оқуға түсін, Оралға, Махамбет Өтемесов атындағы университетке соған вокал классына түстім. Қазіргі таңда кәсіби мамансыз, иә? Кәсіби маман, иә. Жақсы, жігіттер? Сіз. Рахмет, жақсыны сыйлап отыр. Мен өзім Қобда өңірінің жігітімін. Әкем Талсай деген ауылдыкі, сол Қобданың. Анам Қиыл деген ауылдыкі. Содан, шатыспасам, 2019 жылы әке-шешем қалаға келді. Оған дейін Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университеті бар, Жұбанов атындағы. Соны музыкал білім мамандығы бойынша бітірдім. Вокалда сол жаңа Айтимов Марат ағайымызда оқыдым. Негізгі аспабым домбыра. Қазіргі таңда 2016 жылдан бастап Қазақ камералық хорында міне бірге жұмыс жасаймыз. Менің туған жерім Ырғыз ауданы, Ырғыздың өзі. Енді Ырғызды білмейтін халық жоқ шығар бізде. Әлбетте. Сосын нағашыларым Нұранікі деп айтамын. Жерлестеріңіз көріп мақтанып отырған шығар деген ойдамын. Сәлем жолдап. Иә, Ырғыздікі, Нұранікі, осы туған жағым сол жаққа қатысым қатты. Ол жақта бірақ мен өзім оқыған жоқпын, туылдым, кіндік қаным тамған жерде. Осы, бірақ өзімнің тамырым, нағашыларым барлығы сол Ырғыз бен Нұрадан тараған. Бірақ өзіңіз қалада? Өзім осы қалада, иә. Қалада оқу бітірдім, осы қалада оқыдым, одан әрігерек мектеп бітіретін уақыттарын, 5-6 жылын сонда Родниковка деген ауыл бар. Қазір атын, иә, Мартық ауданы. Қазір Бұлақ деп өзгерту керек ауыл атын, әлі өзгертпей жатыр оның атын Родниковка деген атты. Әсіресе мен тұрғындар өздері қазақша Нұрбұлақ деп айтатын сияқты. Иә, қазір тұрғындар өздері айтады. Сол жақта мектеп бітірдім, сосын қалаға қайтып келдік. Ешқандай қашықта жүрген жоқ, осы Ақтөбе аймағында осы жерде жүрміз. Сіз қай уақыттан бері бұл мен бұл салада Қазақ камералық хорында 2015-тен бастап жұмыс жасаймын. Яғни неше жыл болды қазір? Математикада осы 9 жыл. 9 жыл болды осы қара шаңырақта жұмыс жасап отқанымызға. Енді Қазақ камералық хорының тарихы 1991 жылы құрылған. Бұл хордың тарихы біздің Қазақстан Республикасының тәуелсіздігімен құрдас. Сол себепті Қазақстан тәуелсіздігіміз қанша жылға созылып жатады, сонша жыл Қазақ камералық хорының да ғұмыры сондай жалғасып келе жатыр. 9 жыл болды жұмыс істегеніме, мен ең алғаш осы қызметке, осы жұмысқа тартқан біздің өзіміздің Қазақ камералық хорының көркемдік жетекшісі әрі дирижері Құспанов Мейірбол Оразбекұлы. Маған ол кісі ұстаз болып қызмет еткен колледжде, Ақтөбе гуманитарлық колледжінде оқып жүрген кезде хор класында, хор сабағынан сабақ берген кісі. Содан әрмен қарай осы хорға жұмысқа алды. Енді сіздердің қай қайсыларыңыз болмасын, кемі 9-10 жыл осы салада, осы ұжымда жұмыс жасап келе жатырсыздар. Жаңа енді бағдарлама басында да айтып қалдыңыздар, қызығы мен шыжығы көп мамандық, көп сала. Несімен қызық болды сіздерге? Неліктен жалпы бір орында енді сирек қой, бір орында, бір жұмыс орында көп жылдар қызмет ететін жандар. Оған деген, ол үшін бір сол жұмысқа деген ыстық ықылас болу керек, бір фанатизм болу керек сияқты. Сіздерді не ұстап тұр бұл ұжымда? Бұл ұжымда енді бізде, мен сөйлей берейін бе? Бұл ұжымда бізде не ғой? Қызығы жаңа әңгімен барысында айтып кеттік қой енді, отпускіден кейін біздер келгіміз келіп тұрады, жұмысқа тезет отпускі бітсе екен, өткені отпускі бізде бір ақ ай деп, 56 күн жаңа мұғалімдер сияқты дем алмаймыз біздер, бізде бір ақ ай, ол бір ақ айдың өзі қалай өтіп кеткенін білмей қаламыз. Сосын біз енді отпускіде жүрген кезде, мынау енді шаруаларымызды бітіріп аламыз да, біз отпускіде басқа көп
халық құсап, біз басқа елдерге шығып, қыдырып, онда біз өзімізге демалысқа арнамайды екеміз 30 күні. Біз жұмыс барысында өзімізге от демалыс, өткен неге бізде жағы гастроль көп дейміз, сонысы мен қызық енді. Гастрольге деген дайындық, концертке деген дайындық, күнде таңертең 9-да басталған жұмыс болса, мысалы, оның барлығы бір қызу жұмыспен өтеді, бізде жұмыс жасау барысы бізде қызығырақ. Бір отырыс еместі ол кәм кіргеннен, таңертең 8:30 жұмысқа 9-дан кіргеннен болды, содан бастап уже жұмыс уақыты біткенше бізде уже таным жоқ кәдімгідей. Қалай болады, шамамен бір сипаттап беріңізші бір күндеріңізді. Мысалға біздерде бір белгілі өзіндік бір ережелері бар ма, болмаса келген беттен бірден дайындыққа кірісесіздер ма? Бізде хорда қанша әртіс? 36, 35? 30. Сонша өзіміз көп санамаймыз, өткені жаңадан қосылып отқан айттық, тек әртістер бар, басшылар ғана шешіп отырады. Бізді бізге сыйласып араласатын, әңгімемен жарысатын адам болса болды. Бізде енді мысалы таңертең 9-да жұмысқа барамыз, 8:30 большинство 8:30 жиналып болады көбісі. Бізде уже бір сағатта мысалға жұмыстың 9-да барғаннан кейін 20 минуттың көлемінде бізде дауыс қыздыру, дауыс жаттығулар болады бізде. Распевка. Осы жерде сұрағым келіп тұр. Шынымен күнделікті сіздер дайындық жасайсыздар ма дауыстарыңызға? Күнделікті жұмыстың алдында дайындық жасаймыз. Күнде қыздыру, күнде дайындық, мына дауысты оятамыз, вокал тұрғыда оны қазатын болса, ол да өте ұзақ әңгіме оның бары. Иә, сұраудағы барсың, енді мен сияқты көрермендерге де қызық болар. Себебі бұрыннан енді бала күндеріңізден айтып келе жатқаннан кейін үйреншікті ғой, күнделікті жасамайды деген пікір қалыптасады. Маңызы неде? Маңызы біздерде енді дауысын, енді жұрттар көп адамдар айтады, ән айту оңай деп. Мен даже тума туыстарым өздері, сендеріне барып қайтасыңдар да ля-ля-ля-ля деп келесіңдер, рахат дейді. Мен айтам, олай емес, біздердегі кәдімгі дауысын несін қоясын, ол жаңағыдай удан бастасаң у деп, деп сөйтіп жаңағыдай одан кейін мия деп жаңағы нелер шығады уже, да слогтар қосылады уже. Сол кезде мысалы аппаратты өзің жаңағы қыздыру несін дайындаймыз біздер кәдімгідей, жаңағыдай сол қыздырып болғаннан кейін жаңағы бізде төрт дауыс бар ғой, жаңағы сопрано, альт, тенор, бас, баритон, сондай нелер дауыстарға бөлінеміз. Енді сопрано деп не жаңағыдай жетпей қалған дауыстарды жаңағыдай сопрано жоғары дыбыстар болсын, жоғарыға біздер секіруіміз керек. Біз жаңағы ля, мысалы екінші октавының лясы, досы, үшінші октавының, соларға дейін бару үшін біздерді кәдімгідей отдельно жаңағы Мербол Оразбекұлы біздерді отдельно жаңағыдай каждый дауысқа жаңағы мұқият кәдімгідей қарайды. Бөлет несін, уақытын бөлет. Сопраноға бөлек, тенорға бөлек, альтқа бөлек, басқа бөлек, сөйтіп бөлек. Иә. Солай басталады біздің жұмысымыз. Бәйгеге қосатын ассистер бар емес пе? Өзің жаңағы бәйгеге қосатын жылқылардың бабына қарап отырады, сондай ғой. Әрдайым сахнада ел алдында жүретін боласың. Бізде хордың өзі төрт дауысқа бөлінеді: сопрано, альт, тенор, бас деп. Сопрано мен тенор, ер адамдардың жоғарғы дауысы, сопрано әйел адамдардың жоғарғы дауысы, альт әйел адамдардың төменгі дауысы, бас баритон ер адамдардың төменгі дауысы. Мына кісі сол сопранодағы кісі. Сопрано, иә. Ал мына жігіт баритондағы, бастағы жігіт, баритон. Мен тенорда отырамын. Высокий тенор. Иә, сіздің дауысыңыз барсам альт сияқты сіздер. Бұдан кейін біліп жүретін боламын. Жақсы, сондықтан сіздер күнделікті дауыспен жұмыстануларыңыз қажет. Қажет, өйткені мысалға байқасаңыздар, мысалға пианистер болады ғой, олар белгілі бір шығарманы орындайтын кезде алдын ала саусақтарын қыздырып алады, например. Сол сияқты біздерде де қазір инструмент бұл дауысты қыздырмасаң белгілі бір шығарманы өзінің дәрежесіне, деңгейінде айта алмай қалуы мүмкінсің да, сондықтан да дауыс жаттығуын жасау керек міндетті түрде. Жақсы, Серік мырза, сөзіңізді жалғастыра берсеңіз болады. Әрі қарайғы жұмыс күніңіз. Жұмыс күніміз, иә. 20 минут жаңа распев өтті ғой, иә. 20 минут распев өтеді, одан кейін шығармалар беріледі. Шығармалар таратылады, өзіміздің отдельно полктеріміз бар, ноты тұратын, кәдімгідей өзіміздің іште, иә, хордың ішінде өзде мысалы көркемдік жетекшіден бөлек хормейстер дегендер бар. Яғни көркемдік жетекшінің көмекшілері Мади Әбіш және де Лейла Күшжанова деген әйел адам, сосын ер адам. Ол кісілер хормейстерлер. Содан кейін біздерде кітапханашы бар,
костюмер бар. Ең маңызды инспектор деген бар бізде. Көркемдік жетекшіні руководителден кейін инспектор деген бар. Яғни ол кісі іштегі бүткіл тәртіпке, тазалыққа, не бар соның барлығына қарап отырады, жазып отырады, түртіп отырады, түйіп отырады. Сондай біздерде енді жұмыс көңілді өткенмен тәртіп өте қатты енді бізде. Кешіккендер жазалай ма? Әрине. Қандай жаза қолданылады? Мен де жаза болды енді. Сұмдық жазалар болды менде кәдімгі. Көп кешігесіз ба? Көп кешікпеймін негізінде, бірақ болады енді. Көбіне мен енді бір әртүрлі кейде себептермен кешігем, кейде түсінбеймін, қанша жерін кешікпеймін, неге кешігіп қаламын, болады енді ондай, ол кешікпейтін адам жоқ қой, бірақ кешігем деп айту ол енді өте ұят нәрсе ғой енді бұл эфирде тыңдап отырған адам болса, қалай қалай айтып отыр едім шығар. Ал қандай жаза қолданады деген сұрақ болды жаңа осы жерде. Біздерде жазаның түрі көп қой, жалпы жұмысқа кім ойлап табады ол жазаны? Басшылар табады ғой енді, не болса да басшылар табады ол жазаны. Жазаларын бәрін айтпай қояйын. Өздері жаңағыдай бір екеуін айтып көріңіз енді, бізге де қызық болды, қызықтырып қойдыңыз ғой. Сөгіс жариялайды, ұрысады, оның өзі заң бойынша барлығын істейді ғой. Әртүрлі жағдай. Одан бөлек біртүрлі бір қызық тапсырмалар бермейді ма? Қызық жасалар болмаса бір гастрольдік сапарға жібермей қалу деген сияқты. Иә, ондай да болады мысалы, бірақ гастрольдік сапармен немен ондай қорқытпайды біздерді. Біздерде жаңағыдай ғой. Біздерде шеберлік деген болады ғой, жаңағы мастерство деген болады ғой, білесіз ғой енді әрбір жұмыста болады ол ынталандыру, ол жаңағы белгілі бір сума ғой енді ішіндегі кішкентай. Иә, сол өзіміздің шеберлігімізге соған байланысты қосылып отыратын сондай нәрсені құйып тастағаны бар енді. Шамалы ол көмектесті ма? Ол көмектеседі ғой, ақшадан жаңылғысыз-ақ көмектеседі ғой енді. Иә, оның үстіне енді әйтеуір біртүрлі оқып қаласың да енді, содан кейін тырысасың енді не болса да. Дегенмен тәртіптің сақталуына көмектесетін жаза. Сіздерде болмады ма ондай кешігу? Мен жек көретін адам екенмін, кешігуден дәл уақытында барған жақсы көріп отырамын. Мен де дәл солай. Жалғыз Серік мырза, иә? Ештеңеден қысылмайды. Иә, ештеңеден қысылмайды. Біздерде енді солай. Жұртта сағат 9-да распек бастап кетсе 9:03-те мен бастап отырмын распектің. Ал мынадай сәттер болады ма, енді жұмысқа кешігіп келдіңіз, болмаса бір басқалай бір себептер болып қалып дауыс қыздырмай бірден сахнаға шығып кететін? Болды. Болады ғой. Оның бір әсері болады ма дауысқа кері? Әсері болады. Дауыс қыздырмай әрқашан ән айтсаңыз, жаңағыда айтып кетті, Ермек айтып кетті, жалпы әннің өзінің формасы бар. Әннің өзінің формасына орын деңгейіне орындай алмай қалуы мүмкінсің деп. Мысалы дауыс қыздырмай, мысалы сен үлкен диапазондағы әнді орындайтын болсаң шығып кетіп. Жоғарғы дыбыстар бар дегенде, иә. Бірден бір жаңағы мына тамағын шыртып алуы мүмкінсің, жаңағы сфасктарында. Қызбағандықтан мышцалары шыртылып кетуі мүмкін. Сосын ысылдап, қырылдап, пысылдап тамағын дауысын отырады. Нелер бере бастайды, белгілер уже. Жалпы дауысқа зиян келеді, зақым. Иә, ол бірден зиян. Көрінбейтін аппарат болғасын, біздер енді оны күтінуіміз керек болсын. Мысалға артистер мысалы мұздай су ішпейді, даже қатты ыссы шайды ішу болмайды, қатты ыссы. Кейбір адамдар енді мысалы шемішік шақпайды деген сияқты. Өзін күтінетін адамдардың әртүрлі енді, әр адам өзі қалай күтінгісі келеді солай күтінеді өзі. Әншілер шикі жұмыртқа ішеді дейтін бір бар еді ғой қағида. Ол қаншалықты рас? Оны білмедік енді. Ол енді жоқ, естідім оны. Естідік, бірақ оны жасап көрмеппіз. Көбісі айтатын, мен қасымда жолдасым бар, әнге қатысты жолдасым бар, бәрі айтатын. Сендер ішіп көрген жоқсыңдар ма? Мен ішіп көрген жоқпын мысалы. Жұмыртқа ішесіңдер ма? Мен де соған сеніп көргенмін бұрын бала күнімде. Өйткені көп еститінбіз енді, ол бір сол ережесі сияқты ол. Мүмкін енді ол ауыздан ауызға. Жоқ, бірақ енді еліктейміз ғой, естейміз. Әншілер өздерінің дауысын осылай күтеді екен, сондықтан осындай дүние жасауға болады екен дегенді енді балалық қой бір жағы. Бұны да бір бабаларымыз зерттеп кеткен шығар, бір тарихтың түбінде жатқан шығар, бұны да білмейміз ғой. Бірақ шынымен, бірақ ондай нәрсеге қатты сенкіремейміз енді. Ал ең дұрысы да осы жерде сіздерден кішігірім бір кеңес болсын, иә? Өзіңіздің жаңағы ізбасарларыңыз, іні сіңілдеріңізге бір кеңестеріңіз болсын. Осы саланы таңдап жүрген, осы жолда жүрген дауысты қалай дұрыс күту керек? Өздеріңіздің бір лайфхактарыңызбен бөлісіп кетсеңіздер. Мен
дауысты лайырғанда қатты не қалып, несіне, тек мен тек ерекше, мен мұздай су ішпейді екен. Комнатная температура дейді ғой, үй жайын несіне тұрған суды мен жылы суды ішеді екен. Балмұздақ жемес бі? Балмұздақ жем, бірақ жазда жем. Жазда күн ысып тұрған кезде болмаса, а былай жаңадай ондай қатты өзіме не қылмайды екен. Бұрын болды енді жаңадай, енді шемішкеге аллергиям болды да, сосын жаңадай шеміш шақпауға тура келді. Онда да мен осы іздеп тауып алдым, қандай шемішке болды, қандай шемішке болмайды екен, соны біліп алдым. Қазір енді ондай қатты күтіме, тек мұздай суға не істеймін. Дауыс жақсы шығу үшін, және де ұзақ дауыс жасау үшін, шынымен айналысып жүрген жандар болса, ең біріншіден ұйқы қанық болу керек, ұйқы уақытылы болу керек режим. Және де көп сөйлемеу керек. Сосын салқынға, желге, жаңағыдай ауызымызды аша беруге болмайды. Элементарлы нәрселерді айтып отырмын. Адамның қолынан келетін нәрселер күнделікті істеп жүру болады. Жаңағыдай қатаң ескертулер шемішкеге болмайды, орех болмайды, жаңағы нелер тағы не бар еді? Попкорн. Сондай тамақты пітейтін, краскасы көп нәрселердің барлығы болмайды. Жылы су ішу керек, кейде әбден енді нәзік қыл болмау үшін арасында салқын су ішіп тұру керек те. Әбден оның бабына үйреніп кетсе, ол да жаман кетті. Қасаң келіп біреу үф десе, ол да тек тамағын кетіп қала береді. Сондай нәрселерді ұстану керек. Сосын шоколад, сосын күшті көмектеседі тамаққа. Тәтті шоколадтар, осындай қою шоколадтар, кейде Распевкінің алдында, Распевкі деген сахнаға кейде шығардың алдында, шамалы бір андай тойып жеу міндет емесе, бір жаңағы не дейді? Плитасын жеу алсаңыз, вообще күшті. Ол көңілге әсер етеді ме, әлде бір дауыстың жақсы шығуына ма? Көңілге әсер етеді, дауысқа да әсер ететін сияқты ма, сол шоколад жейміз ме? Мен керісінше енді бізде журналистикада мамандар сахнаға шығардың алдында, немесе осылай эфирге шығардың алдында тәтті жеуге болмайды, дауысқа әсер етеді дейді. Иә, ол енді сіздерге керісінше сияқты, иә? Жақсы, Ермек мырза. Менің бір байқағаным, мысалға, либо сөйлеу керек, либо ән айту керек. Екеуін қатар алып жүру өте қиын. Мысалға бір сөйлейтін мамандықтар бар ғой, сөйлей беретін, например. Оларға одан кейін ән айту қиын. Сондықтан да, мысалға бір выступление болатын болса, оның алдында желательно бір күн көп сөйлемей дауысты күткен жақсы. Жаңа айтып жатыр ғой, әріптестерім барлығына қосылам, соның барлығын біз де жасаймыз, салқын су ішпеуге тырысамыз дегенмен де, бірақ жаңағы сөзді қарау керек те, көп сөйлеп қоймау керек. Бірақ шынайы дауыс күтіну өзім күтінбейді екен. Қазір вообще күтінбеймін дауысым, шынымды айтып. Оған не себеп? Ешқандай себебі жоқ. Просто спокойный кәдімгідей, өзіме жаңа шектеу қоймай, еркін жүргім келеді. Вообще ойламайды екенмін да, мен тамағым кетіп қалады қазір, мен бүйтіп қалады. Сенген дүние орындалады. Иә, бір құдайға тапсырасың, жүресің болды. Жақсы. Ал кейде тамаққа зиян келтіріп алғаннан кейін, бір күн болсын, болмаса жарты күн болсын сөйлемесеңіз, тамағыңыздың жазылуы тезірек болады деген шын ба? Шын. Голосовой покой ма? Айтып отырмыз. Покой ғой. Солай шығар енді. Голосовой покой. Иә, ол көмектеседі негізінен. Жақсы көмектеседі ол голосовой покой деген. Әсіресе мына когда грипповый айтып жүрген кездерде тамақ ауыр жаңағы ларингит, фарингит деп айтады, сондай уақыттарда голосовой покой болған жақсы. Ешқандай ән айтпай, сөйлемей, тек қана үндемей, жаңағыдай көзбен не істеп, ыммен деп жаңағы не істеп түсіндіріп сөйтіп жүрген жақсы көмектеседі. Жақсы, рахмет. Енді сіздерден бір жақсы ақпарат болды деп ойлаймын, маған да шыны керек, және біздің көрермендерімізге де. Енді өздеріңіз келіп отырғаннан кейін, оның үстіне аспаптарыңыз да келіп отырғаннан кейін бір қонақ кәде ән сұрасам болатын шығар? Әрине, әрине болады. Қандай ән шырқаймыз, қандай шығарма орындаймыз? Нұрғиса Тілендиев атамыздың "Өз елім" деген әнін орындап берейік. Сіз де білсеңіз, қосылып отырыңыз. Мен сіздермен бірге жағаласқаным ұят болады шығар деп ойлап отырмын енді. Ал кетті. Келгенде көктемің күні,
басқан шырағы күтегі жұлдызбен сырласқан өзелі менің жырыма қосып жүремін Түрім деп менің, жерім деп менің, соғады мәңгі жүрегі. Ай, түрегі сендер, тірегі сендер, тірегі сендер сол елдің. Назары сендер, базары сендер, ажары сендер сол елдің. Ақ күмбез астығы асқар бол өрлеген жалында жастығы жүлдені бермеген өзегім менің жырыма қосып жүремін Түрім деп менің, жерім деп менің Соғады мәңгі жүрегім Ай, тілегі сендер, тілегі сендер Тілегі сендер сол елдің Назары сендер, базары сендер Ажары сендер сол елдің. Ой, бәрекелді тамаша. Қандай керемет. Көңіл күйіміз еселеніп қалған сияқты көтеріліп. Енді өздеріңізге келесі сұрақтарын қояйын. Бұл кішігірім отырмақ ойын есебінде болсын. Білесі сауалнама. Мен сұрақтарды қоям. Сіздер бірден жауап бересіздер. Өмірде өздеріңіз сияқты адамдармен дос болар ма едіңіздер? Тура барлық қырым, мінезі, болмысы, тура өзіңіз сияқты адаммен дос болар ма едіңіздер? Әрине, мен дос болар едім. Ол қандай болар еді? Қандай дос болар еді ол? Айтыңыз енді. Маған ба? Мен жаным күшті дос болар еді. Егіз сияқты ма, сонда егіздің сіңі сияқты ма? Өзіңіз өзіңіз мақтайсыз, қарашы. Дәл сіздің жаныңыздағы досыңыздың мінезі тура өзіңіз сияқты болса? Мен өзім шыны керек былай енді... Былай жатқанда сіз қандай досыз ғой енді? Да. Өтірік айтқанды жек көретін адам мен. Өтірік айтқан жек көрем, барған жерде мен уақытында барған жақсы көрем. Ол үшін жазаланбайын дегеніз, е? Ол да бар, иә. Өтіме басы дердім. Сосын, мысалы, бір адам бірдеме айтты ма, сол нәрсені орындауға мен тұрсам. Мен оны жасамайынша, мен отыралмайды екен мен ол. А сізге бір адам бірдеме айтса, сіз соны орындауға тұрсасты? Мен тұрсам, иә. Берген өдеңізде тұрамыз. Уәдемде тұрам, иә, сол. Сондай адам мен өзім. Қона-қона дос болар едім деңізші. Да. Жақсы. Сіздер? Енді біз өзіміз туралы айтқан қалай болады екен, біз екеуміз жақсы доспыз. Серік екеуміз. Өзіңе, дәл өзің сыйласпыз, адам кездессе. Серік туралы айтайын деген ғой, негізі, ладно, өзіме туралы айтайын деген ғой. Өзім сияқты доспен дос болар едім, өйткені қазір Құдайға шүкір қасымда достарым көп, соған қарағанда жаман дос емес сияқтымын. Қалай? Енді өзіме, өзім сияқты адам кездессе. Дос боласың ғой. Мен де бірі дос болып жүр ғой деңізші. Е, мен де бірі. Жалпы, дос көп қой. Жақ, қолай болады ғой? Дәл, енді өзім сияқты мінезде, өзім сияқты характерде, өзім сияқты кәмігіде, неде. Бір-біріміз түсінетін болады. Е, келсе адам, сөзді сізге айтамын. Сөзді айтамын. Е, қазір білмеймін, бірақ мен өзім ендегіз мінезім ауыр адам. Сол ғой, барлығы бірдей дәл осындай жауап бере бермейді. Немесе кемшілігін мойындағысы келмейді. Адам, иә. Мен сондай адам жаңағы. Көп басым піспей қалады, көбіне жоқ, олай емес жаңағыдай. Келіспей қаламын. Енді әркім өзінің мінезі бар ғой, дұрыс қой енді, бірақ көп жағдайда келісе кетуім қиын жаңағы. Сол мінезім ауыр негізі. Ит деп атамыз ғой. Ит мінезі деді ғой сондай. Демек дос болар едіңіз? Болар едік, иә.
дегенмен тілін тауға болады. Смотри, қайық жұмыс істейді деп ойлайды. Жақсы. Келесі, сіздердің өмірлеріңіз туралы фильм түсіретін болса, ол фильмнің атауы қандай болады? Неге деген болады? Деп ойлайды тапса. Әзілдім. Білмеймін. Сіз айтыңыз. Өте ойланатын сұрақ екен. Өте қатты ойланып отырмын, сол қандай өзіміз туралы да болса. Сіздің өміріңіз туралы фильм түсіруге ұсыныс түсті делік. Күшті сұрақ негізі. Мына сұрағыңыз қатты ұнады. Менің өмірім деп қоятын шығармын деп ойлаймын. Менің өмірім деген, мне кажется, көбісін жауап беретін жауап сондай сияқты, иә? Менің өмірім деген. Менің балалық шағым деген сияқты ма? Иә, бір интересный бірдеңе. Ойланып көріңіз деңізші. Сіз айтыңызшы, мен ойланып көрейін деп. Жоқ, ойланып отырмын. Енді әркім әртүрлі, біреу ойланып жүрген болуы мүмкін бұрын соңды. Біреу үшін енді әркімнің тағдырында сан қилы жағдайлар болады. Біреу сонымен байланыстыруы мүмкін. Өздеріңіздің фантазияларыңызға байланысты ғой? Сіздің өміріңіз туралы фильм түсірілетін болса, ол фильмнің атауы қалай болады? Күшті. Сенікі қалай болады? Мысалы, мен сенікін өзім ойлап қойған сияқты. Қандай айтшы? Авторы ма? Ауылдан шыққан үздік орындаушы. Қалай? Бұл жігіт бірнеше елге барып, сол жерде үздік солист атағын алған жігітті. Рахым. Байқауларда. Енді сіз Ермек Мырзаның онда өміріне бір фильміне атау тауып береді шығарсыз? Фильм атау тауып береді. Сізге көмектесті ғой. Фильм атау. Красавчик деп басталатын шығар болды. Красавчик. Басқа білмеймін енді. Басқа қалай айтсам болады енді саған. Өзімдікі ойланып отырмын, еще бір. Жақсы, ойларыңызға келіп жатса, бағдарлама соңына дейін жауап берерсіздер. Келесі сұрақ, өмірдегі алған ең қызықты комплимент. Ең ерекше комплимент сіздерге жасалған. Позитив ма? Әртүрлі. Ерекше болу керек қой. Енді комплимент болғаннан кейін көп жағдайда позитивті болады. Қандай мақтау алдыңыздар дейік, жалпылама түрде? Көп. Енді ең алдымен бірінші мақтау мадақтың барлығы бір Аллаға лайық қой енді. Бірақ дегенмен енді адамдар пенде арасында жаңа өздеріміздің арамызда енді поддержка көп, сөзбен жаңа осынан жаңа күшті кетіп отыр, сөзбен поддержкалар көп. Иә, поддержкалар көп, жаңа сөзбен дегенше. Енді ол енді түсінікті, сіздерге жаңа қыз баласы болғаннан кейін бірде сұлулығыңызға айтуы мүмкін, сіздерге дауыстарыңызға қатысты айтуы мүмкін деген сияқты. Соның ішінде ерекше көңілдеріңізде қалған бар ма? Бұрын соңында маған ешкім бұлай мақтау айтпаған, болмаса мені бұлай ескермеген, елемеген деген сияқты. Маған бір не ұнады қатты, осы Корея елінде біздер ән салып жаңағыдай серік бар, мен Шарегүл Өтегенова, Маржан Сетпек, да, төртеуміз сол Корея елінде, иә, сол кезде менің өзімнің апайым жаңағыдай Дина Магазина білесіз ғой енді, Ниязова, қазіргі біздің директорымызды, сол кісінің мақтағаны маған қатты прям ұнады. Ұнағанда мен өзімді олай деп ойлаған жоқ мен, бірақ ол кісі айтқан кезде мен ойлана бастадым да, жаңа сахнаға шыққан кезде ол айтты, сенің жарқырап шыққаның кәдімгідей маған деген, мен ұйқымнан оянып кетіп, кәдімгі сен шыққан кезде тыңдап, рахаттанып, тыңдап сені не қылдым деді. Мен сол кезде мен өзім ойландым, қалай деп. Сіз үшін қолдау болды, иә? Мен сол ақтөбеден не бітіргенмін деп. Қолдау болды, бірақ көп адамдар енді маған айтады ғой енді, Марат ағайдан бітіргесін, вокал несін, классын бітіргенге көп адамдар, көп адам мен жұмысқа тұрған кезде де, неге сен не істеп жүрсің мына жерде ақтөбеде, сен неге операға кетпейсің, сен неге академияға, жаңа Астанаға или Алматыға кетпейсің, көп адамдар айтты мен, когда 23 жасымда келген кезде қорға. Сол кезде мен өзімді өзіммен ондай қатты бағаламайтын едім мен. И сосын кешегіде Дина апай айтқан кезде мен өзімді өзім ойлана бастадым. Шынымен де солай ма екен деп, осы қанша жыл өткеннен кейін мен уже. Сіз үшін ерекше комплимент сол. Сол кезде маған Дина апайдың қатты маған поддержкасы берген кезде, сонда маған қатты ұнады. Жалғыз мені мақтап болған жоқ, серті де мақтады. Енді ол кісі жалпы өнердің адамы болғаннан кейін, оның үстіне басшы болғаннан кейін сіздерді қолдап отыру бір жағы міндеті ғой. Сол кісінің мақтаған қатты маған ұнады. Бір жағынан міндеті, содан кейін енді Корея елінде бұл кісілер операдан
ариялар айтты да операдан ол негізі оңай дүние емес иә сондықтан да өте жақсы деңгейде орындап шықты содан кейін енді осындай біздер де айтып жатырмыз ғой енді осындай керемет комментарийлар сізге шықты комплимент мына досымның айтқан өмірде доспыз екеуміз тек қана коллектив емес доспыз кәдімгі сол досымның айтқан комплиментін ұнады маған сол кореяда тұрған кезде сен жаңағы сахнаға шығып осы турандот жаңағы нессон дормунда айтып болғаннан кейін кәдімгі мақтанышпен қарап тұрдың деп ше ана елге именно сол халыққа корея халқына сол кәдімгі гордый сендім өзім деп ше уже бұдан кейін сен бір патологы сол жерде сол арада өмір бітіп қалған сияқты болды дейді пигі ше сол комплимент қатты өтті әлде сол уақытта көңілшек болдық па екеуміз бірдеңе былай берді ғой елді сағынғанымызда бірдеңе ермек мырза сізде иә мен маған енді көп біраз адамдардан естідім сондай әңгімені кез келген ортаға тез кірісіп кетесің дейді да мысалға бір мәдениетті бір орта болса сол жерде мәдениетті сөйлеп бір бұғауызды езіп отқан орта болса сол жерге бұғауызды езіп кіресің дейді сондай бір нем бар кез келген ортаға тез тіл табасыз сіңісіп кетемін иә жақсы енді соңғы сұрақ болсын өздеріңізбен 18 жастағы өздеріңізбен кездесуге мүмкіндік туса қандай кеңес берер едіңіз артқа шегінгенде ма тұлауда жалпы сізге қазір 18 жастағы гүлжан ханыммен кездесуге мүмкіндік туса алдағы уақытта осы дүниені жаса немесе жасама деп бір қолдау білдіріп пе қандай сөз айтар едіңіз мен өзім өнерге келген кезде 19 жасымда келдім ғой кейбір нелерім орындалмай қалған армандарым болды енді жаңағы оқу мәселесі ғой енді жаңағы айтқан консерватория жаңағы академия деген сияқты вот сол арманымды орындасып едім деп айтар едім сол жаңағыдай не қылып бірақ бір жағынан осы жақында марат ағаймен сөйлесіп жаңағыдай бір әңгіме шығып кетті да шай ішіп отырған кезде жұмыста жаңағы лейла кущанова деген біздің хормейстеріміз айтты марат ағай мына қыз неге оқымады неге не істемеді деп маған сөйтіп айтып жатты сол кезде марат айтты ол кезде заман ауыр болды бұл қыз түскен кезде заман ауыр болды и ничего қазір оқыған өздерін қазір күйеуге шығып жаңағыдай семьялы бола алмай жүргендер де бар бұл қыз қайта оқу жаңағыдай кейін бітірсе де енді ладно жаңағыдай ешкімнен кем қалмады иә өмірлік жарын тауып өмірлік жарым демекші жаңағы мен өмірлік жарым өзі жаңағыдай осы біздің филармонияда әріптесіммен қаражанов деген кісі бар ағамыз иә сол кісіге күйеуге шығып сол айтты жаңағыдай ничего нормально жақсы деп марат ағай сөйтіп не қылды жақсы яғни өзіңізбен кездесуге мүмкіндік туса армандарыңды орында деп айтар едіңіз орында деп айтар едім иә жақсы сіздер біздің хорда да негізі тек қана жұмыс емес кәдімгі біреудің өмірлік бағын тауып беріп отқан ұжым иә кәдімгі иә оны болмаймыз мықты кәдімгі мен сіз айтыңыз айтайық мен қандай еді жаңағы 18 жасым келсе ма не айтар едіңіз дегенде білмеймін не ақыл айтатынымды қазір нормально ертең бір 40-қа келген кезде ойланамын шығар ондай нәрселерді иә бірақ кезінде мен негізі мектепте әннен бастаған жоқпын мен мектепте спорттан бастадым өзіміздің төл күресіміз қазақ күресіміз бар сонымен айналыстым одағы тренерім жалғасов азамат деген кісі болды иә осы басқұдық өңірінің тумасы комсомол деген жақ сол кісі тәлім берді тәрбие берді сол күрестен содан бастап күрестім мен бірінші курсыма дейін күрестім бірақ менде өмірім үлкен травма болды да сол күрестен алған астанада валиев турнирден белбеу күресінен қазақстан чемпионаты өтті сол кезде қолымды үшінші клубта қолымды сындырып алдым күресте содан кейін барып не істеймін жүріп осы өнер саласына келдік колледжге түсу керек кезінде енді қазіргі шыны керек ақиқатты айтайық ата аналар оқу іздеген кезде грант қай жақ табар соны іздейді уақыт болды ғой бір уақыт қазір шүкір ғой енді қазір балалар білімді умный уже бәрі грантына тапсырып істейді барлығын сол себепті енді арманым мен мысалға спорт кешегі күні кеше ғана болып кеткен мысалға 2024 жылы парижде болған олимпиадамыз бар иә сол кезде мысалға елдос сметовтерді көріп мен мысалы жыладым
шыны керек. Арманым сондай болды та. 18 жасыма қайтып келсем, мен денім сау болса, қолым сынбаған болса, мен спорт жалғастырар едім. Дұрыс. Спортты жалғастыр деп кеңес беремін. Жақсы ермек болса. Ұстамайсың. Мен де сол жаңа айтып жатыр ғой, олимпиаданы көргеннен кейін деп. Мен де сол олимпиаданы көргеннен кейін, неге мен сол 18 жасымда спортпен айналыспадым екен деп ойладым. Өйткені менің тұрған ауылымда ешқандай спорттық нелер болған жоқ жаңағыдай. Кружоктар, ештеңе болмады да біздің ауылда. Содан кейін тіпті даже қалаға келгеннен кейін де айналысың кеш емес еді. Соны олимпиаданы көргеннен кейін ойладым сол. Енді бізде айтып жатыр ғой енді, бокстан алтын болмай қалды уже екі олимпиада қатарынан деп. Сол өзіме де қатты ұнайтын бокс та өзіме. Сол неге бокспен айналыспадым екен деп сол. Сөйтіп ойлаймын өзім. Сөйтіп ойлайсыз, 18 жастағы Ермекке қандай кеңес бересіз? Бокспен айналыс, олимпиадаға бар деп айтар едім. Жақсы, тамаша. Көп-көп рахмет жауаптарыңызға. Енді біздің бесінші айының тағы да бір дәстүрі келген меймандармен ойын ойнау. Бұл бізде кішігірім білетін сауалнама болды. Қазір ымбатты көрермен өздеріңізге арнап әсем ән жолдаймыз. Одан кейін келген меймандарымызбен ойынымызды жалғастырамыз. Көрме, біз хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Дәл қазір бізде келген меймандарымызбен ойын. Ойының шарты өте оңай. Бұл ойын біздің көрермендерімізге таңсық емес. Бұл студияда бірнеше рет ойын алған. Тек қана әуендері ауысып отырады. Сіздердің алдарыңызда дәл қазір мінекей үш қағаз бар. Өздеріңізге енді
кез келген алсаңыздар болады, үшеуіңіз дыбысты таңдап алыңыздар алдымен. Осы дыбыс арқылы қазір әуенді жасырасыздар. Я көрсетсеңіздер болады көрерменге бір-біріңізге. Ших. Сосын сізде, Серік Мырза. Дұрыс. Осы дыбыстар арқылы қазір мен сіздерге әнді көрсетемін, сол әнді жасырамын, ал қалған екі ойыншы табу керек. Табу керек. Сіздер үшін қиын болмайды деп ойлаймын енді. Қиын болмайды. Заманауи әндерді білетін шығарсыздар. Так, бізге ән жасырасты. Қазір кімнен бастаймыз ойынды? Айлы. Жақсы, Гүлжан ханым, менің қасыма келе қойыңыз, мен сізге бұл әнді білетін шығарсыз. Білесіз ғой, е? Крокодил сияқты бұл сізге түсіндіре ма? Білемін. Так, ана, звукпен түсіндіреді. Звукпен, және де соны табуларыңыз керек. Біз табуымыз керек. Біз табу. Кеттік. Қаз, әуен. Ол есе қырды жәйтін ба? Бұл танымал. Та-да-та-там, та-да-та-там, та-да-та-та-там. Қандай? Тауып тұрсыздар, енді тек әннің атауын табу керек. Өте хит болған, танымал болған, сонда бір резонанс тудырған ән. Мен өзім біліп тұрмын ғой. Мен өзім танып тұрмын ғой. Ең болмаса бір қайырмасы. Куплет айтып тұрсыз ғой, қайырмасы. Қайырмасы табуым керек қазір. Қазір қайырмасы қалай еді. А, не ғой, ой. Ұйқым келмейді. Бармаша, дұрыс жауап бізде. Ұйқым келмейді. Бірден келесі, бірден үш әуенен жасырамыз, иә? Құшты қызығырақ, иә. Ойбай, науай. Білесіз ғой әуенді, иә? Бұл да танымал әндерді. Жо, басқа болама екен, басқа қой. А, қазір. Атын айтып көзі. Қазір. Ай, кеттік. Қазір. Тон бюратысы. Дауыс жатып онжа саламыз үшін күтейік. Тұра, тұра, тұра. Титаник. Тамаша, дұрыс жауап. Титаниктегі фильмнен. My Heart Will Go On. Өте дұрыс. Кім орындайды? Орындайды. Селин Дион. Тамаша. Соңғы ән. Жылдың тегі орындайды. Қайырмасы алай әртіңіз. Айтқызы кетіп тұрмын бар бағыз. Кеттік бізде. Қазір. Бұндай әндер эстрадный көп қатты дыңдамайды. Қазір. Бұл да танымал әндердің бірі. Да, танымал әнді. Қай әнді білесің? Не басын, не қайырмасын. Болмаса үшке дейін санайық, жасырылмайтын болсаңыз, ойында ұстырамыз. Так, бірақ әнді біліп тұрым, бірақ несін келтір алмай тұрым қазір. Бір. Бір. Екі. Екі. Үш. Так, ауыстырамыз ба? Жоқ, келесі ойыншыны ауыстырамыз. А, келесі ойыншыны. Жақсы, ауыса қойыңызға. Негізгі әуен Қайрат Нұртастың. Негізгі шек қоя, шек. Жүрегінен бір орын бер әне еді. Шек. Келесі сіздің әніңіз. Шех, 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 бір ел, мемлекет. Шех, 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 шех. Жақсы, негізі жауап дұрыс. Порто-Рико, ма? Порто-Рико. Әнді білеміз бе? Жоқ, білмейді екен мәне. Бізде келесі әнді ауыстырып жатырмыз. Бұл топтың әнді білетін шығарсыз енді. Білмейді екен. Мәсі. Бұл топты көптіңдамайды екен мен. Бір хиттерім дем бұлай. Жақсы. Бізде келесі әуен, өкіншке қарай, енді әйе. Заманауи әндерді білетін шығарды өйдің. Бұл да заманауи ән. Шех, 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 шех.
Бұл да өте хит болған, танымал болған орындаушысы, өзіміздің жерлесіміз. Нұрлат па? Ерке Смаханның деп тұрсам. Көрімендерімізге сәл көрсетіп қояйын. Әйел адам ба? Ер адам ба? Сізге бір жеңілдік болсын, өзімше көмектескен мені. Кейбір жерлерін біліп тұрмын да өзім мелодиясын, бірақ мелодиясын қатты дұрыс білмеймін ше бұны. Атын тұрсыз. Атын тұрсыз. Сіз мүлдем барлық әуеннен... Новый өлеңдер ғой бәрі. Одан кейінгі әуендерді мүлде білмейсіз ғой онда. Білем. Садрадинам болса білем. Келесі, мінекей, біздің көрермендерімізге келесі жасырылатын әнді айтайын. Негізі жасырылған ән бұған дейінгі 91 тобының әні болды, қаракесектің әні болды. 91 мен емес деген білесіңдер ма? Білем ғой. Біледі ғой. Жақсы, келесі сізге жасырылатын. Енді бұны жасыра алмасаңыз, білмеймін. Шех-шех, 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 шех-шех. Тамаша, және үшінші ән? Трэнк план әнде өте. Шех, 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 Сіз көрмейші мен сосын айтаным. Мен біліп тұрым бірақ. Әте, әте. Анама? Білсеңіздер жауын айтыңыздар. Әчке ет еші. Сөзің ұмас қазет ұлды. Шаршы ұлай. Бір. Үші өз ұлтта, әші. В темпе. Дырж, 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 дырж. Білесің? Екі. Бұл той әні. Танымалы. Бұл арам деген біз бәз. Үш. Біздің хабарымыздың да уақыты жобалап қалды. Қазір екі әуенмен. Дыршуап. Бір, екі, үш. Болмады ғой, өзіңіз айтыңыз. Жанзе, жанзе. Келесі, екі әуенді жасыра ғой, сіз. Дырж, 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 дырж. Я дарю цветы ландыши, да? Толк амбар ма? Толк аты. Я подарю тебе ландыши. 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 Дәріте жәнчен сөйті. Дұрыс, тамаша. Және соңға өн бізде? Дірж, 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 дірж. Тамаша, қай топтың орындауында? Қоңыр тауда. Тамаша, бәрекелді жарайсызды. Көп-көп рахмет. Сіздерге алғыс білдіреміз. Ойын ұнады ма өздеріңізге? Керемет ойын, да. Дұрышға айту қиын екен бұрыс. Серік кәдімгідей дайында алып, бір білмейм, өзіне ерекше ұнаған сияқты болды маған. Енді біздің эфиріміздің уақыты өкіншке қарай. Тәмәм, 50 минуттан қалай өткенін байқамай қалдық. Расымен негізі сұхбатымыз көбірек болып көтті ау деймі ойынымызға қарағанда. Десе де сіздерге ұна деген ойдамыз, уақыттарыңызды бөліп, арнайлап, студиямызға келіп сұхбат бергендеріңізге, біздің көрермендерімізбен тығыз байланыста болғандарыңызға, ақыл кеңестеріңізбен бөліскендеріңізге көп-көп алғыс білдіреміз. Сіздерге тек қана шығармашылық табыс тілейміз. Биылғы жылда біздің көрермендерді көбірек қуантасыздар деген сенімдеміз. Сіздерге де дәл осыны тілейміз. Рахмет көп-көп. Яқымбатты көрермен, біздің хабарымыз осымен тәмам. Келесі бейсенбіге дейін сіздермен қоштасамыз. Сау-саламатта болыңыздар.